Жуырда қала әкімнің төрағалығымен апталық мәжіліс өтті. Оған қала әкімі аппаратының бөлім басшылары және бас инспекторлары дербес бөлім басшылары қатысты. Кезекті апталық мәжілістің күн тәртібіндегі 5 мәселе қаралды. Апталық мәжілістің алғашқы баяндамасын қаржы бөлімінің басшысы Мақсат Таңғатаров баяндады. Бұл саланы қамтитын өзекті мәселелер баяндамашының назарынан тыс қалмады. Алайда қала әкімі кіріс көздерін ұлғайту мәселе бойынша сұрақтың астына алды. Осында мекемелер таңдау бар ма бізде? Осында Түркістан тұрмалардың мысалы сол сырттан осында жаңағы бизнесін жаңағы дөңгелентіп алып жұмыс істеп жатқандар бар ғой, солардың бәрін осыларға әкеліп тіркету мысалы жалпы патриоттық сезім деген болу керек қой Түркістан үшін деген сияқты. Екінші мәселе, яғни су ұңғымаларын сенімгерлік басқаруға беру және құжаттарын өткізу жұмыстарының жүргізілу барысы бойынша баяндама жасалды. Онда мигранттар туралы жеке табыс салығының түсімін талдады. Келесі күн тәртібіндегі мәселе, мерзімді баспасөз басылымдарына жазылу жөнінде есеп берілді. Әр мекемеге жөнелтілетін газет журналдардың тізімі кесте бойынша көрсетілді. Бүгінгі таңға біз құжаттары тапсырылып, 28 су ұңғымаға сенімгерлік басқаруға берді. Мысалы айта кететін болсақ, мына Яссы ауыл округінде 22 су ұңғымадан 18-іне өтінім берді. 18-інің 3 ұңғымасына ғана жаңағы құжат тапсырып, біз сенімгерлік басқару 3-ін ғана бердік. Жібек жолы ауыл округінен 65 су ұңғыманың 25-ін сенімгерлік басқаруға берді. Шаға ауылынан 10-ауына қатысушылар жоқ. Жүйнекте қатысушылар жоқ, Шорнап, Оранбай айдалам қатысушылар жоқ. Төртінші мәселе, әр шаруашылық бойынша есепке алу, кітаптарындағы мәліметтерді электронды түрде жүргізуге арналған бағдарламаға енгізу туралы мамыр айындағы атқарылған жұмыстарды хабарлады. Соңғы мәселе, Түркістан қаласының ауылдық округтері бойынша қалалық меншіктегі құдықтарға тендер жариялау жөнінде баяндама жасалды. Осы 5 айда орындалуы ағымдағы жылы 91 миллион теңге асыра орындалып отыр жоспарда. Бірақ мына ішінара бізде ерекшелер бойынша талдау жасағанымызда 7 кіріс көзінен былтырғы жылдың 5 айымен салыстырғанда 7 кіріс көздері кем орындалды. Мысалға атап өтетін болсақ 101-204 коды бойынша 101-204 коды бойынша бұл жерде 5 айдың былтырғы жылдымен салыстырғанда 22 миллион 600 мың теңге кем түсіп отыр. Бұл жерде жан басына шаққанда қаржыландыратын мекемелердің қысқаруына байланысты жаңағы толық мектепті 10 мен 11 ғана қалуына байланысты осы жерден кем орындалып отыр. Апта бойы атқарылған мәселелерді қорытып, күн тәртібі негізінде көзге көрінген кем кетіктер жайы біраз мекеменің мардымсыз тірлік атқарғандығын көрсетсе керек. Сондықтан өңір басшысы Әліпбек Шәріпбекұлы бір ай көлемінде уақыт беретіндігін ескертті. Гансуза Баймұхамбетқызы, Нұрсұлтан Ескендір, Тұран, Түркістан. Жиырма үшінші маусым мемлекеттік қызметші күні. Осы мерекеге орай бүгін қалалық екінші спартакиада басталды. Таң азаннан жиналған қауым спорттық жарысқа қатысуға белсене құлшынып отыр. Дәстүрлі спартакиаданың биылғы ерекшелігі тартысты бәсекеде 9 бұқаралық спорт түрлері бойынша: волейбол, шағын футбол, жүзу, шахмат, үстел теннисі, тоғызқұмалақ, қол күресі, президенттік шақырым, архан тарту бағдарламаларында кездесулер өтеді. 23 желтоқсан 2010 жылы елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев мемлекетші қызмет күні деп белгілеген 23 маусымды. Мұны содан бері осы мемлекеттік қызметті оңтайландыру жайында мемлекеттік қызметкерлердің оң имиджін қалыптастыруға байланысты сонда қағиданы біздің қаламыздың әкімі Әліпбек Шәріпбекұлы да осыны басшылыққа алып, осы қағиданы қаладың мемлекеттік мекемелерге шара түзіп, мемлекет қызметшілерге екінші қалалық спартакиаданы өткізу туралы тапсырма беріп, спорттың 9 түрінен жарыс өтейін деп жатыр. 25 команда тапсырыс берді. Ал ең бастысы спартакиаданың мақсаты ол елбасының жылдағы дәстүрлі жолдауындағы халықты салауатты өмірге насихаттау және қаламыздың мемлекеттік қызметшілерді дене шынықтыру және спорттың бұқаралығын арттыру. Енді спартакиадаға
осы мемлекеттік қызметтерден құралған спартакиадада командаға барлықтарына сәттілік тілеймін. Мықтылар жеңіп шықсын. Бүгінгі жарыс кіші футболдан бастау алды. Жарысты өткізу қалалық дене шынықтыру және спорт бөлімі бекіткен төрешілер алқасына жүктелді. Алғашқы ойын қала әкімінің аппараты мен Үшқайық ауылдық округінің қызметкерлері арасында кіші футболдан басталды. Есеп бойынша алдыда бір ұпаймен қала әкімі аппараты жеңіп шықты. Бүгінгі таңда салауатты өмір салтын қалыптастыру мына елбасымыздың жаңа бағдардың бірі болып есептеледі. Мынау бүгінгі таңда осы мәселені бүгінгі үрдіске айналдырып, мына қала әкімі аппараты тарапынан жарыстар ұйымдастырылып отыр. Мен соның бірі, мынау бірінші жыл емес, қазір осы соңғы 10 жылдың ішінде өсіп ұйымдастырылып мемлекет қызметшілерінің арасында осындай жетістіктерге жетіп отыр. Бүгінгі таңда жаңа біздің өзімізде қала әкімі аппараты ойнап, екі ойын ойнадық, мына екі ойында да қазір жеңіске жетіп отырмыз. Мемлекеттік қызметшілер күнін атап өту дәстүрі үстел теннисімен жалғасты. Сондай-ақ екі ойыншыны ғана құрайтын шахмат ойынынан әр мекеме қызметкерлері бақтарын сынады. Жарыста әр мекеме өкілдері қазақтың ұлттық дәстүрлі ойындарының бірі тоғыз құмалақтан сынға түсті. Ойын басында әр ойыншыға бір қазан, тоғыз отауға тоғыз тоғыздан салынған 81 құмалақ тиесілі. Осындай ережені жатқа білген ойыншылар намыстарын қолдан берумеуге тырысты. Осы сынды ойындар маусымның 7-сіне дейін жалғаспақ. Барлық мемлекеттік қызметшілерге сәттілік деген ниет бар бізде. Гансуза Баймухамбетқызы, Әубәкір Анарбайұлы, Тұран, Түркістан.